мың бірді мың жұлдызы қонағы. Ақыр кетаж бай! Келіңіз. Ортаға келіңіз. Ақыр кетаж, жаңа қобызыңызды әдемі орындап тұрған кезіңізде кішкене біз микрофонымыз ұшып шығып кетті. Біз сізге әдемілеп жасап берейік. Өткен дауысыңыз көрермендерге естілсін. Жаңғасыз. Келіңіз. Қош келдіңіз. Үлкен рахмет. Бірінші рет осылай бағдарламада маған гүл сыйлап жатыр. Ба, шіркін. Бір рет бізге келу керек қой, басқа бағдарламаларға бармай. Қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай? Бәрі жақсы ма? Көңіл күй бәрі жақсы. Енді бірде мына сұрақтан бастағым келіп тұр. Негізі қобызды, қыл қобызды біз андай бір мұңлы, зарлы бір күйлерді, композицияларды ойнайтын бір аспап ретінде білмеймін, сондай бір қалыптасып қойған дүние бар ғой, бірақ сіз ол бір стереотипті бұзған жандардың бірісіз. Заманауи әндер ойнайсыз, классикалық әндер ойнайсыз, композициялар ойнайсыз. Бұл идея қашан пайда болды сізге негізі? Қашан бұны қалған? Сіз сенесіз бе мен бұны 12 жаста бастадым десем? Бастадым. 12 жасымда мен алғаш рет қыл қобыз аспабындағы шығарманы, күйді, дәлірек айтсақ, жалғыз аяқ деген ықылас дүкенұлы дейміз, әбекейдің күйі дейміз, сол күйді эстрадаға өңдеп түсірген болатын. Ол кезде тіпті студияларда басқа записьтер болатын. Ол кезде Insonic деген Yamaha-ның ішінде орындалатын аранжировканы сондай әр звукты бөлек-бөлек жазатын. Одан кейін аналоговый дейді, осындай үлкен пластинкаларда жазылатын андай пленкада. Оны, яғни, өзгерте алмайсың. Қазіргі кезде дыбысты өзгертесің, тазалайсың, иә. Қалай жазылды, солай жазылған болатын. Сол 99-шы жылы Азия дауысы халықаралық байқауында мен қыл қобызбен ашқан болатынмын жаңағы фестивальді қыл қобызбен. Сол кезінде мектептегі ұстаздарымыз біраз сын айтқан болатын. Бұл енді қыл қобыз көненің аспабы, қорқыт атадан келе жатқан көне, жаңа сіз айтқандай мұңды, зарлы аспап. Неге сен бұл әнді, бұл қыл қобыздың шығармасын эстрадаға қостың деген болатын? Ол кезде менің жауабым былай болатын. Қыл қобыз аспабы ол кезде көп насихатталмаған, халық аз білетін, жастар тіпті тыңдамайтын, көбінде домбыра, скрипка, классикалық аспаптар болатын. Міне, бірінші менің мақсатым кең түрде насихаттау, жастарымызға көрсету қыл қобызбен тек қана мұңды шығарма емес, яғни заманауи тұрғыдағы әуендерді орындауға болатын мүмкіндігін көрсеткім келді. Және де мен күйдің ешқандай формасын бұзбай, яғни өзгертпей, сол қалып алып келдім, тек қана ритм, бас, жаңағы әртүрлі гармония қосып, солай әсемдедік. Яғни күйге одан күйдің көркін одан қайта аша түскендей болдым. Міне сол жылдан бері мен эстрадада да және дәстүрлі де музыканы екі жақтан алып жүрмін. Енді өздеріңіз білесіз. Мектептегі жақсы, мектептегі ұстаздар, ал оқу орындағы ұстаздар, үлкен осы саланың байталмандары не деп бұл туралы? Енді айтайым, сол кезде басқаша ерсі көрінді. Сол кезінде ерсі көрінгенмен қазіргі кезде сол ұстаздар тойларында, туған күндерінде ақерке келіп бір қобызын тартып кетсең эстрадалық айтады, айтып отырады. Себебі қазір құлаққа сіңді, қазіргі кезде барлық аспаптарды эстрадалық тұрғыда орындап жатыр. Жалпы ақерке мен байқауымызша көп нәрсені алғашқы жасап жүргендердің бірі. Мына мысалы, дәл қазір видео кадрлар кетіп жатыр ғой, табиғаттың аясында еліміздің әдемі табиғатын көрсете отырып осындай арнайы видео кадрлар жасаудың өзі қазір, мысалы, қазір трендте. Ал сіз бұндай видеоларды бұдан қаншама жыл бұрын жасап жүрдіңіз. Мен соңғы кезде таңғалғаным, сіз жағдай халыққа насихаттауды, қазақтың әдемі жерлерін көрсету, қыл қобызбен ойнауды халыққа насихаттау, бұның барлығын сіз алғашқы болып жасап жүрсіз. Енді қазір бұл тренд. Қазір бұған көз қарасыңыз қалай? Мүмкін сіз бұл трендтен кетіп басқаша дүние жасауға ой бар ма? Мүмкін. Мен негізі осыдан 1-2 жыл бұрын каверді да бастаған болатымын. Қыл қобызбен әлемдік музыкаларды, жалпы Ресей музыкасы болсын, басқа халық музыкаларын, басқа ел музыкаларын орындай бастадым. Және сол орындауда әр түрлі жаңағы видео сюжеттер
түсіріп жүрдім. 20 таңғы 5-те, таңғы 4-те адам жоқ кезінде, таң атқан кезде, мына Астананың өзінде талай мына білмеймін сіздер көрдіңіздер мына Атыраулық мост дейді, Атыраулық көпірде көрдік. Виктор Сойдың шығармасын қылғобызбен орындағанда барлығы қызық пен көзқараста болды, енді өте қатты қызықтады. Содан кейін мен шабытым ашылып, күннен-күнге сондай бір видеолар түсіргім келіп жүрді. Және де біраз дүниелер жасаған болатын. Қазіргі кезде көп жастарымыз соны алып, мықты-мықты видеографтарды жалдап түсіріп жатыр. Я сіз енді трендсеттерсіз ғой, бірінші бастаған. Мен жолдасымды айтады, арай білесің ба? Сен ылғи біреуге бір идея бересің дейді да, өзің соны ары қарай алып кетпейсің, ылғи біреуге жақсы бір идея, пікір айтасың, ой бересің, ой саласың дейді да, бірақ сол дүниені ары қарай алып кетпейсің, неге дейді да? Білмеймін, мен сол арқылы өзімді қуанышты сезінетін сияқтымын, біреуге пайдам тигені ма, біреуге жаңағы пікір айтып жастарға көбінде. Мысалы, мен шетелдерде көп шығып жатамын, концерттік бағдарламамен, мен жастарды көп шақырамын. Сенесіз бе, міне қаншама домбырашы күйшілерді, опералық әншілерді, бишілерді жастарымнан ұнайды ғой, бір жерден көріп қаламын да, мына бала маған ұнады деп. Ала кетесіз ба? Ала кетем, оған ұсыныс жасаймын, жүре ғой, мен сен менімен жүрсең әлемді көресің. Сен осы өзіңнің өнеріңді бүкіл әлемге насихаттағың келе ме деп. Бірақ өкінішке орай, сол жастардың арасында көбісі бірінші сұрақ гонорар бола ма деген сөз. Ал менің кезімде мысалы қанша 20 жыл бұрын мен қайда шақырса да қуана баратын, ақша сұрамаймын. Тегін болсын, ана ауыл аймақ болсын, трактордың үстінде де концерттер бердік. Үлкен бір жаңағы шөлді далада да концерт бердік, ауыл аймақтарда концерт бердік. Сол кезінде мен шақырғанына қуанып жүре беретінмін. Мен бір сол өнерімді көрсеткеннен ләззат алып, рухани бір байлық аламын ба, әлде бір өзіме қанағаттандырылып, сондай бір сезімде болатынмын. Өнерге деген махаббат пен ойымша бірінші кезекте. Енді Ақерке ханым, жаңа айтып жатырсыз, алғашқылардың бірі болып деп айтып жатырмыз, трендсеттер деп жатырмыз. Жаңа орындаған Алматы түні композициясы. Сіз алғаш болып шығардыңыз, негізі эстрадаға, сахнаға. Негізі бұл инструменталдық шығарма. Халық оны бірақ ән ретінде, менің бөлем Қайраттың орындауында ән ретінде кеңінен насихатталып, қазіргі кезде халықтың жүрегінде қалған бір сүйікті әндердің бірі деп ойлаймын. Және барлығы ойлайды, Қайрат Нұртастың әні, ал сіз оны кавер жасап жүр екен деп ойлайды. Кавер жасаған жоқ, наоборот, каверді Қайрат жасады. Қайратқа өзіңіз рұқсат бердіңіз ғой бұл әнге. Әрине, негізі 2009 жылы Мәңгілік қобыз сарыны атты менің жеке концертім болған болатын. Алматыда 3 бөлімді концерттің соңында мен эстрадалық жаңа шығармаларымды халыққа паш еткен болатын. Сол кезде арнайы Самат Рыспанбетов деген өзім досым, саксофонист, композитор, аранжировшпен бірігіп осы Алматы түн шығарған болатынбыз. Атын да таңдаған мен болатын. Өйткенде түнде студияда Алматыда мен ана аэропорт жақта тұрамын. Ол Сайына жақта тұрады, өте алыс, соған барып машинамен келемін, студияда жазамын, сол Алматы түні деп содан шыққан болатын. 2009 жылы мен бірінші орындадым, одан кейін 5 жылдан кейін Қайрат шығарды. Жалпы Қайраттың репертуарында байқауымша сіздің тағы да бірнеше әндеріңіз бар, иә? Иә. Сіз сонда Қайратқа өзіңіз Қайрат қарашы, менің мынандай әдемі әнім бар деп сыйлайсыз ба? Әлде ол өз сізден Ақерке сенен көріп қалдым деп? Мен ойлаймын, ешқандай адам өзінің нәрестесін, өзінің баласын немесе өзіне ұнайтын шығарманы біреуге бүйтіп ала ғой демейді. Енді бұл менің біріншіден туысқаным, менің інім. Екіншіден неге осы қылғобыз аспабындағы шығарманы кеңінен тағы да айтып отырмын, ән қылып насихаттамасқа. Ол жерде бірақ қылқобыз жоқ, иә, қателеспесем. Негізі бірінші версиясында қылқобыз болған. Ол кезінде басқа бір әншімен, жас жігітпен, Қайрат деген жігітпен ол дуэт айтып шыққан болатын. Мен қылқобызбен тартып шығуым керек еді концертте. Содан кейін мен айттым, ана бір кусогын үшін мен сахнаға шықпай қояйын. Сендер өздерің айта беріңдер дедім. Бір кусок. Жоқ, сіз шықпасаңыз айтқанда әуенде қылғобыз болса деген ойлаймын. Қылғобыз ойнап жатыр енді, ондай болады ғой мысалы. Себебі сіз бастадыңыз. Сіз мен үшін кәдімгідей расымен де қалай айтсам болады, бір музыканы өте қатты жақсы көремін және мен үшін қобызға жазылған композицияны одан кейін ән қылып шығару бір бөлек дүние секілді. Иә. Ал бірақ ол біреу ғана емес қой, Қайраттың тағы да әні бар.
Білесіздер ма, Арман қала деген Астана туралы. Астана, Астана деген бір әні бар. Оны да қылғобызға арналған шығарма болатын, оған да сөз жазып ән қылды. Одан кейін Қайраттың жалпы қазақ эстрадасындағы көптеген әншілердің артқы аранжировкасында, фонында мен қылғобызбен орындаған біраз партияларды. Түсінікті. Ағырке ханым, мен де қараңызшы, сұхбатымызды өрбіте жатарымыз, сәл басқа форматта. Дәл қазір біз сізге бір суреттерді ұсынғымыз келіп отыр, көрсетіп, ассоциация деп айтайықшы. Сол суретті көрген кезде бірінші ойыңызға не келеді? Мына кісі? Әбдіманап Жұмабекұлы менің алғашқы ұстазым. Мектептегі. Алғашқы ұстазым. Содан кейін жоғарғы классқа келгенде ағайымыз басқа мектепке ауысты да, мен басқа ағайға ауысуға мәжбір болдым. Кейінгі менің ағайым өзімнің ұстазым Базархан Қосбасаров профессор. Түсінікті, ұстаз. Ал келесі сурет? Келесі сурет бізде қандай екен? Азия дауысы. Я жаңа айттыңыз. Осы жерде мен 2000-ші жылы, 99-ші жылы екі рет өнер көрсеткен болатын. Енді білмеймін, біреу білсе, біреу білмес, мен ән айтатын бір қасиет па, қалай ерекшелік демей қояйын, я бір. Әнді айтатын, өнерім бар, я. Сол кішкентай кезімде әнші балапанның, ой, Азия дауысының балаларға арналған конкурсы болған, сол жерде мен үшінші орын алғанмын. Ән айтып. Тамаша. Ал енді келесі сурет көрейік. Үшінші сурет. Ой, қайдан білесіздер? Бұл Үңкәрімай әні, бұл әнме мен дүниеге келдім деп айтуға болады. Себеп кішкентайымнан сүйіп айтатын әндерімнің бірі болатын, сахнаға да осы әнмен алғаш шыққан болатын. Онда мына әнді қайырмасын айтып көрерсіз? Дәл қазір. Қанша жыл болды, айтпай кеттім. Мүмкін бірге айтамыз. Мені сағындың ба, жүрімін жалын мұнда. Үңкәрімай, үңкәрім, үңкәрімай. Мені сағындың ба, жүрімін жалын мұнда. Өте әдем ағыр. Тамаша. Рахмет. Біраз мен туралы зерттепсіздер ой. Неге қылқобыз таңдадыңыз? Соны айтыңызшы. Жоқ, мұна дауыспен, қылқобызбен қатар ән айту керек сияқты. Сонда бір жаңаша, креативті дүние жасау керек сияқты. Мүмкін сіздердің арналарыңызда бір проекттер болып қалса, кім білер? Әрине, әрине. Неліктен расымен де сұрақтыңды әншілік? Мен өте қатты ән айтқан жақсы көремін, шынымен. Мен кішкентай кезімнен ән айтатын жандардың бірімін, бірақ қылғобызға ауысқалы мен әнді тастап кеттім деп айтуға болады. Анда, сонда той томалақтарда кейбір кезде қылғобызбен айтқан бір әнім бар. Одан кейін кішкентай кезде сол 13 жасқа дейін әндер айтып жазып жүргенім болатын. Одан кейін мүлдем жазбай кеттім. Қылғобызға ауысқалы ма, ауыстырғалы ма? Біреу ауыстырды ма, әлде өзіңіз ауыстыңыз ба? Жоқ, енді мен қараңыз, мен Түркістан қаласында туылып өстім, сол жерде мен ән айтып жүретін. Содан кейін Алматыға өнер іздеп, білім іздеп, Ахмет Жұбанов атындағы музыкалық мектепке қылғобызға түстім ғой, әнге емес. Содан кейін мен... Неліктен деген сұрақты ұнда кенді? Өзіңіз таңдадыңыз ба қылғобызды? Қылғобызды өзім таңдадым. Сол кезінде бірақ барлығы шок болған туысқандарымда, неге бұл аспап, неге ағырке? Енді бұл аспаптың алысқа барамайсың, ешқайда орындалмайды, аталардың, бақсылардың дүниесі деген болатын. Енді сол қылғобыздың арқасында атым ағырке болып, 60 елді аралап жүрмін ғой. Ағырке, енді қараңызшы, қылғобыздың мәртебесі туралы сөйлесейікші қазіргі таңда. Расымен жаңа айтып өткендей, мұңлы, зарлы композициялар ғана орындайтын бір қобыз деп, үлкен бір ұлт аспаптық концерттерде, немесе ұлт аспаптық оркестрлерде отырады. Бірінші кезекте сөзсіз нөмірі бірінші аспап, ол домбыра болып есептелетін секілді қазақ ұлттық. Ал қылғобыздың мәртебесі қалай қазір сіз үшін? Жақсы деп айтайын. Себебі бұрынғы 90-шы жылдардан қарағанда әлде қайда дамып,
әлде қайда орындаушылар көбейіп, концерттерде қосатын болды. Аз-аз болса да концерттерге. Қосатын болды деп айтасыз. Яғни концерттерде онша көп шақыра бермей ма? Көбінде дәстүрлі ән бірінші орында, одан кейін күйшілер, домбырашылар. Содан кейін қылғобшылар кетеді. Сонда кәдімгі үшінші орында келе жатырсыздар. Енді өйтіп бөлмей қойын, бірақ сондай енді... Бұл сіздің ренжің сияқты ғой. Жоқ, реніш емес ешқандай да. Біз қазір Роза Бағланова атында Қарашаңырақта жұмыс істеп жатырмыз ғой Қазақ концертте. Ол жерде біздің өте керемет бөліміміз бар, халық қазынасы деген. Сол жерде біраз дәстүрлі өнерді насихаттайтын майталмандар қызмет атқарады. Солармен бірге біз көп деген дүниелер жасап жатырмыз. Осыдан енді 2 жыл ішінде өте көп концерттер бердік, соның ішінде Біржан Салдың 190 жылдық мерейтойына арналған Арқанның ән мен күй мұрасы деген концерт болды. Жақында ғана жаңа сезон ашылды, бізде жаңа маусым, соның ашылуында біздің дәстүрлі музыкант кеңінен насихаттап әнді, күйді, жырда болып жатты, биде. Сондықтан бұл жағы әжептәуір дамып келе жатыр, насихатталып келе жатыр. Бірақ дегенмен енді домбыраға қарағанда қылғобыз әрине артта. Енді ағырке, енді біз жаңа шығармашылық туралы сөйлестік, қылғобыз туралы сөйлестік. Ал мен енді жеке өміріңіз туралы сөйлескім келіп тұр, өйткені Арайдың сүйікті сұрақтары. Иә, менің сүйікті сұрақтарым. Әйелдің, барлық әйелдің сүйікті сұрақтары. Ағырке, енді өзім ағыркені қанша жылдан бері танимын, иә. Сіз енді қазір шығармашылықпен қатар, өнермен қатар блогерлігіңіз бар. Қызыңыз, тіпті қызыңыздың өзі жұлдыз кәдімгідей, иә? Барлығы қыз, сіз айтпақшы, мені қазір қызым арқылы танып жатыр деп айттыңыз. Осылай жеке өміріңізде қызыңызды, отбасыңызды барлығын көрсетесіз. Күйеуіңіз, біз байқауымызша, сіздің осындай шығармашылық өміріңізді, қызыңыздың шығармашылық өмірін барынша қолдайды. Жалпы әйел адам ретінде қиын емес пе осының барлығын бірге алып жүру? Енді сіз жаңа ғана айтып отырсыз ғой, жолдасын қолдайды деп. Әйелді, әйелге сол керек қой, бірінші қолдау болып жатса, махаббат болып жатса, үйінде тыныштық болып жатса, қолдан бар нәрсе келеді. Әйел деген барлық нәрсені қопарады, иә, барлық дүниені жасай алады. Бір қолымен бесікті де тербетеді, әлемді тербетеді, бір қолымен бөпесін де әлдилетеді. Сондықтан да мен шынымды айтсам, балалы болғалы менің тағы да бір басқа дүниеден, басқа қырымнан танылған сияқтым, аналық жағынан. Енді айтсам, менде екі қыз бар ғой, Айкөркем ғана емес, кенжем тағы екінші қыз бар, Айдария. Бірақ әр бала әр түрлі болады екен. Айкөркемдегі ерекшелік көріп тұрғандай, ол өте камераны жақсы көреді, сұлулықты жақсы көреді, өнер жақсы көреді, ашық, жарқын қыз. Сондықтан мен барынша оны қолдауға тырысамын. Себебі мені де анам кішкентай кезінде қолдап, ата-анам қолдап, сол Алматыға жіберген болатын. Енді Ағырке ханым отбасы туралы айтып, кәдімгідей көзі жарқырап, жайнап. Отбасыңыз аман болсын. Рахмет. Ағырке ханым, қылқобыз туралы біраз айттық менің ойымша, иә, шығармашылық туралы. Мен қазір қобыздан басқа мынау садақ атуға кіріп кеттім ғой, естідіңіздер ма? Мәссаған. Иә, айтпақшы, қызыңызбен бірге садақ атып жүрсіз. Жоқ, жоқ, өзім садақ атып жүрмін. Барлығы таң қалып жатыр. Мен қазір садақшылар клубындамын. Жақында келесі айда үлкен гран-при атты жарыс болады, турнир. Енді келесі көшпенділер ойына қатысыңыз. Бұл спорттық садақ, дәстүрлі садақ. Дәстүрлі емес, иә, спорттық, олимпиадалық. Білесіз бе, спорттық садақ ату арқылы да осы олимпиадаға баруға болатын? Иә, білем. Менің мақсатым ол емес, жалпы өте пайдалы спорттың түрі. Көзге, омыртқаға, бұлшық етке өте пайдалы спорттың түрі. Спорт ретінде, иә? Мен қатты қызығушылық танытып жүрмін, бір апта болды барып жүргеніме, әлі жалғастырамын деп ойлаймын. Жалпы Ағырке, білуімше өте жан жақты адамсыз. Сонымен қатар, енді қылқобызбен қатар спорт бар, анасыз, жарсыз сүйікті. Және кезінде мемлекеттік қызметте жұмыс жасадыңыз. Иә. Алматы облысы туризм басқармасында, тіп-тіп туризм басқармасында. Қайтадан мемлекеттік қызметке баруға жоспар бар ма? Алматы қаласының туризм басқармасының мен специалисті болып, бас маманы болып жұмыс атқардым 5 жылдай. Мен Алматы қаласының біздің ұжым жалпы бірінші мен кіргеннен ашылды.
барлығымыз бір тұтас жұмыс деп Алматы қаласының туризмін дамытуға үлкен үлес қосқан адамдардың біріміз. Алматы қаласының ақпараттық орталығын аштық және де жалпы Қазақстан туралы көптеген насихаттау үлкен дүниежүзілік туризм жәрменкелерінде насихатталды. Біз соған қатысқан болатынбыз. Түсінікті, Ақерке ханым, рахмет. Көп-көп біраз дүниені айттыңыз, Ақерке ханымды басқа қырынан көрдік деген ойдамыз. Әсіресе біздің көрермен. Мына бүгінгі студия маған өте ұнап отыр. Ерекше, мен қанша сұхбат беріп жатырмын. Жалпы қазір мен уақытымды шектеп, өзімнің энергиямды жоғалтпау үшін көп сұхбаттардан бас тартып жүрмін. Шын айтайын. Бірақ мен бүгін келгеніме қатты қуанып отырмын. Мына қандай әдемі студия. Өздеріңізді жарқырап отырсыздар. Ана айтып жатқан сөздерімізбен бірге қосам. Біздің студияда, біздің бағдарламада тұсау кесерін жасаңыз. Алла берсін. Ал қазір қандай композиция орындаймыз? Қазір Самат Рыспанбетовтың, сол менің бүкіл хиттерімді жазатын дарынды композитор Самат Рыспанбетовтың «Мәңгілік ел» деген шығармасын енді сонымен жаппасақ болады. Керемет. Көрермендерге де ұнайды. Деп ойлаймыз. Дайындығыңызда керемет екен. Тексіз. Дайынбыз. Құрметті көрермен, Ақерке Тәжібаева арнайы сіздер үшін ал біз ертеңгіден қоштасамыз. Аман болыңыздар. Сау болыңыздар.